қалаға үйренуім қиын ғой. Шешең жыл өткені кеше қалды. Сізге осы жерден артық. Жайлы жер таппадым түсініңізші. Біз сияқты жасыл ойған адамға онда мұнда орын ауыстыра беру оңай емес. Егер қайта келмейтін болсаңыз, ашып айтыңыз. Анаңызды құрбысқа азапқа салмайық. Ата, қала деген жақсы ғой. Үй жылы, суы бәрі дайын. Керек болса далаға да шықпайсыз. Біздің аңсайтынымыз сол дала ғой. Енді қашан кездесетінімізді бір Құдай біледі. Тол, апа, бұныңыз не? Екі жыл деген өтер шығады ғой, қойыңызшы. Қазір заман басқа. Әкемді әкеліп алсақ деп. Әйтеуір келіп алып, кетемін деп жүрмесе болды. Қандай автобус екенін ұмытқан жүрме жүрме ме? Ұмытпаймын, ата. Жолданбай қапшы, жолданбай қапшы. Енді келесі аптада тағы келем ғой. Жақсы, сау болыңыз. Сау болай. Сау, жол болсын. Аида. Кім бар? Мөлдір? Қалайсың? Сәлем. Сәлем. Құл бұрып кетіпсің ғой, а? Кір, кір. Сен сол баяғы үй жұмысы. Ия. Үй жинап жатырмын. Жүр, кір, кір. Басыңыздың ауырғаны қойды ма? Жақсы, жақсы. Мөлдір бір жаққа кеткен бе? Маған айтқан қайда барамын деп еді. Жарайды, өзім хабарласам. Әке, жүріңіз. Түскі ас дайын болды. Жақсы. Жоғар шық. Мен сол баяғы үй жинаумен. Кел отыр. Үй жинаудан қолым тимейді дейсің ғой. Ия. Ұлдардан түк пайда жоқ. Асхаттың жұмысы қалай? Ой, жүр ғой сол. Ән өсіреді, мін өсіреді деп. Сенің нағашың көмектеспеді мені. Осы жұмысқа да сол кісі тұрғызды ғой. Өзіңде қалай? Дастан қалай? Дастан жақсы, жұмыста. Екі жұмыста. Екі жұмыста? Я. Жақсы ғой. Біріншісі өзінікі, ал екіншісі... Әкесін қарап отыр қазір. Ааа, соны айтасың ба? Я. Не болды, Дастан? Мен атаға айтып кеттім ғой. Сен не атаға сенбей тұрсың ба? Аиданың үйіндемін. Жақсы. Не болды? Тыныштық па? Аида шаршатты. Сенің үйіңде кемпір шал жоқ, рахат. Қайдағы? Бізге де келейін деп жатыр.
көңіл айтам, қабыл ал. Рахмет. Сәлем, Нұрай. Қалың қалай? Мен сенің үй жағын өтіп артқан ем. Сенбесең, терезеден қара. Сәлем. Сәлем. Бүгін ұшып кететін болдық. Бұрын неге айтпадым? Өзім кеше ғана білдім. Қайда барасыңдар? Астанаға сосын шетелге. Шетелге? Қанша уақытқа? Әкем қайтып келмейміз дейді. Қалай? Ұнайды ма? Талғамын күшті екен. Рахмет. Сапасы да жақсы. Игілігіңе ки. Рахмет. Сенің де киін өлігің жаман емес. Енді олмен ғой. Енді тездетіп, жұмысымызды бастап кетсек. Аида, егер де бренд киімі дүкен ашсақ, сол киімдерді әуелі екеумізге етін боламыз. Әрине, бірінші өзіңді, одан қалса өзгені жарқа деуші мед. Әрине, өзіміз алдымен киіп көріміз керек. Айда айтпақшы, орын мәселесі не болды? Бірге оққан жігіт бар деп едім ғой. Соның көп дүкені бар. Біреуін бізге арзанға жалға берем дейді. Орны да жақсы. Жақсы болған екен. Мен ақшы жағын қарастырып жатырым. Қайдан? Банктен несие алам. Асхатты маған алып берем деген. Ата келсе, қайтаруға көмектеседі. Зейнетақыларың көп пе? Жаман емес. Сендердікі ше? Біздік аз. Атаның бас ауырады, мүгедек деген құжат жасап, зейнетақысын көбейтейік десем, дастан көнбей отыр ғой. Неге? Әкемнің ауырған пайдаланып, ақша жасай алмайын дейді. Ой, шіркіна, я. Әй, жалған ай десеңші. Оларға е болатын қызың да жоқ.
Әке дәріңізді ішіңіз бе? Ұмытып кетпін ғой. Ішкем жоқ. Дәріні қайда қойдыңыз? Ана жататын бөлмеде шығар. Қазір. Әке. Дәріні тамақтың алдында ішу керек. Ау. Әке, қалай, амансыз ба? Шүкір болам, өздерім. Жақсымыз, санат кетті ме? Ие, кеткенде біраз болды ғой. Барған жоқ ба? Келген шығар, үйге енді кірейін деп тұрмын. Жақсы, хабарын айта сал. Жарайды, әке. Тауарларды өзіміз әкеліп тұрсақ болады ғой? Яйы да, сосын сатушыны өте сенімді адамды қоюымыз керек. Я дұрыс айтасың. Бұл енді біздің қосымша жұмысымыз болғандықтан сенімді адам керек. Менің мынаны. О, сәлем, Мөлдір. Сәлем, Асхат. Қалың қалай? Жақсы, шүкір. Өзің? Шүкір. Дастан қалай? Дастан жақсы. Айда, санат келді ме? Жоқ, сенімен келіседі ғой. Оған өзің келе бер деп едім. Енді телефонына хабарласып көрсеңіз. Сөндірілі. Ой, мен жүрейін. Жарайды, жүр шығарып салам. Жақсы. Сау болмайды. Абонент байланыс аясынан тыс жерде дыбыстық сигналды. Атмосферасы басқа. Әке? Ау. Мен жұмысқа кеттім. Сыртқа шығарда есікті құлттап жүріңіз, е? Күлт міне. Алаң болма болам, мен үйде отырам ғой. Жақсы. Мөлдір келген соң таза бажытып қайтыңыз, е? Мейлі. Жақсы. Айтпақшы, далаға шығарда телефоныңыз тастамаңыз. Жүрей ма? Жүрей. Қайда жүр екен? Достармен ойнап жүрген шығар. Олай болса бірден хабарласып айтатын еді ғой. Әлде телефонын ұрлатып алды ма екен? Бәлкім қуаты таусылып қалды. Айда, келетін уақыт болды. Таңертең ерте кетіпті. Түй, не болды соншама уайымдап? Енді неше түрлі жағдайлар болып жатыр ғой. Құдай сақтасын. Жүрт тастаған қырыш. Марат қайда? Өзінен сұрасаңыз, мене бәрін қадағалап жүрім керек пе? Айда, осында егізді қырсықпай ақуыш, білсең айт. Туған күнге барамын деп жүрген. Алло, әке. Не болды? Хабар бар ма? Келген жоқ, бірақ алаңдамаңыз. Достарына кеткен болады. Бейқамдықты қой болам. Өзім ертіп апара салсам да болған екен. Сіз қайда жүрсіз? Біраз жерге бардым. Мектеп, базар,
жаяу мұны аяғымды баса алмай қалдым. Әке, үйге қайта беріңіз. Сонша алаңдағаныңыз не? Ойын баласы ғой, өзі-ақ келеді. Өзі керек дегенді қой, ізде. Оны сый. Жарайды. Астыңда көлігің бар ғой. Мені шығып барам. Тапқан соң бірден хабарласам. Айда. Айда дейм. Үйге келсе бірден хабарлас. Қолды көні? Баланың аты бала бір жүрін ойындап жүрін мүкін. Ата? Ата, бұл мен ғой мөлдір. Алло? Дастан? Ау, мөлдір. Ата үйде жоқ қой. Ой, мен саған айтып едім ғой, кілт жасатып берші деп. Өз кілтіңді не алып жүрмейсің? Енді мен қайдан білем, атаң сыртқа шығып кететін. Енді әкемнен бұрын шығып кетіп едің ғой. Жарайды. Келесі жолы өз кілтімді өзім алып жүрем. Бірақ атаға кілт жасатып берші, өтініш. Жарайды, жарайды. Ah!
сол тұқымым өзгір. Еге қайтып көрі жоқ көрі. Санат? Ай, Санат! Асхаттан қашар. Телефонды өзімен алып жүрсе болады ғой. Ұмытып кетіпті. Ұмытып кетіпті. Үйтетіні бар, үйде отыру керек. Сен де бір жаққа баратын кезде ескертпейсің бе? Дастан, мен атаға айттым. Ол кісінің жағдайын білесің, маған айт. Дастан, ол кісінің жағдайын сен жақсы білесің. Біле тұра, неге оған далаға шығуға рұқсат бересің? Мен сен келеді екен деп ойладым. Ха? Менің де жұмыстарым бар. Отырайын енді сол кісіні күзетіп. Джек! Ассалам. Олегім сәлем. Санатты көрмедіңдер ме? Хабарласқан жоқ па? Жоқ, не болды? Ауылға атасына барғанбыз. Қайтарда автобусқа қайту керек еді, әлі жоқ. Қазір оны қоңырау шалып көрейін. Телефон сөндіріліп тұр. Оның телефоны ескеді ғой. Өшіп тұр. Егер келіп жатса, хабарласа маған айтыңдар. Жақсы аға. Жүре футбол. Алло, Марат. Санатпен хабарласқан жоқсың ба? Жоқ. Үйге әл келмеді. Әкең іздеп кетті. Атасына кетіп еді ғой, сонда шығар. Атаң үйге кеткен дейді. Білмеймін не болғанын. Апа жүрген шығар бір жерде. Жақсы, мен асығызым. Thank you.
Ассаламу алейкум, ата. Алейкум салам. Хабарласуға телефон салсам бола ма? Ой, сол телефонымды. Мен ұмытып кетіп, өзім адасым мен табылмай жүрмін. Үйіңіз қайда еді? Білмеймін. Ұмытып қалдым. Көшесі, номері есіңізде жоқ па? Онда жүріңіз біздің үйге. Менің де сіз сияқты атам бар. Жүріңіз. Иә. Yeah. Мөлдір. Ау. Әкем келген жоқ па? Мм. Келген жоқ. Сен де үйдің айналасын қарай салшы. Баста мен қарадым. Мүмкін полицияға хабар бересің. Шолатпай ақ тұра тұрайық. Осы маңда жүрген шығар. Жарайды. Күте тұрайық, қазір үйге де келіп қалар. Кіріңіз, ата. Жүріңіз. Біз келдік. Санат? Амасың, бәке. Сәлеметсіз бе? Қайда жүрсің? Басқа автобусқа алып кетіппін. Санатты сіз тауып алдыңыз ба? Жоқ. Ол кісіні мен тауып алдым. Жүріңіз, ата, туалетіңіз. Жүріңіз, жүріңіз. Кіре беріңіз. Менің де атам бар. Отырыңыз. Сәмі гүл апа, осында екенсіз ғой. Қалыңыз қалай? Жақсы. Далада көп жүрдіңіз. Салқын тиіп қалмасын. Кешкі асқа барайық. Біраз таза ауа жұтқым келді. Дәмегүл апа, осындағы үлкен кісілермен танысып, әңгімелесеңізші. Балам-ай. Олардың әңгімесін тыңдау оңай дейсің бе? Жүріңіз, кешкасы жейік. Алдағы не? Жұмыртқа. Қайдан алдың? Атам берді. Ана кісі кім? Танымайын. Танымасаң, неге ертіп келдің? Үйін таба алмай жүр екен. Өзің адасып жүргенде? Апа, енді үлкен кісіні далаға қалдырмаймын ғой. Санат? Қали ата?
Мөлдір! Мөлдір! Бүйтіп еңсең түспесін қалиыным. Қайғы деген жылан бар, қайрат деген қыран бар деген. Бұрынғы аталарымыз бастарына қандай ауыр іс түссе де, саналарын қайғы жеңдірмеген екен. Қайрат керек. Бүгін біз не халыққа қызмет көрсету орталығы болды ғой. Түсінбен. Жоғалған жол іздеген адамдар осында табысып жатыр дегенім ғой. Сала берші. Жақсының үйі құт, егер әйел жақсы болса. Оған сөз бар ма? Ешкімді сыртқа теппейтініңді білесің. Е, бұрынында емес еді. Шешем қайтыс болғаннан кейін осылай болып қалды. Дұрыс айтасыз, ақсақал. Кім біледі? Бәлкім уақыт керек шығар. Құдайдың басқа салғанына көнемізді. Құдай қосқан қосағыңнан айырылу деген оңай емес. Оны түсінем. Бірақ адамның басшысы ақыл, жетекшісі талап, қорғаны сабыр болса керек. Сабыр тілейм. Жен айтасыз, ақсақал. Рахмет. Жөнсіз. Ата ақылға бай әйтер. Алдына келгендерді құр жібермейді. Айда. Ол кісі ақыл айтып жатқан жоқ. Сөзбен демде жатыр. Сен де айтасың ол. Сөзбен емдейтін орталға шайғында. Емдейтін бәрі емші емес. Үлкен кісілердің аузында дұға қасиет бар. Ал біздікіне су. Сосындықтан күші бар. Ата келбет, сен де философ бола қапсың ғой. Күйің философ болса, жақсы емес пе? Қой шайын алайын. Ақылыңды өзіңе қал. Келіңіз, отырыңыз. Келі дидар көріңіз. Рахмет.
қайда жүрсің? Кір тез. Не мұна тұрым? Ішіп алғасың ба не? Мұрат! Мұрат! Сен мен ертең әкем кеткен соң сөйлесең. Бар бөлме.